Айырлы күн, қадірменді көрермен, армардақ тағайын, Ақжайық арнасының тікелей эфирінде танымды сазды Күншуақ бағдарламасы эфир тізгінінде Күншуақ жами. Бүгінгі күндеріңіз сәтті бастамалар мен ізгі амалдарға толы болсын, ал біз кезекті әншашу айдарына береміз, қымбатты көрермен тойларына қосулы болсын. Қымбатты көрермен, 13-ші желтоқсан Атамекен өнер ордасында ерен еңбегі үшін медалінің егері, халықаралық конкурстардың лауреаты Ғарифолла Құрбанғалиев атындағы облыстық филармонияның әншісі Марат Сарбубиевтің «Әнім менің әлемім» атты шығармашылық ән кеші өтеді. Осы бір кештің жайын шығармашылықтарындағы жаңалықтарын бөліспекке келген студия меймандарымен таныс болыңыздар. Марат Сарбубиев, Ғарифолла Құрбанғалиев атындағы облыстық филармонияның әншісі, сондай-ақ өңірімізге белгілі жас әншілер Аружан Бейсенбай, Дәуренбек Мерғали алдымен
мен алтын уақыттарыңызды бөліп, бағал уақыттарыңызды арнап, бүгінгі күнші уақытың студиясына келгендеріңізге көптен көп алғыс білдіреміз. Ағалымен өзіңізді мерейлі жасыңызбен шын жүректен құттықтаймыз Ақжайық телеарнасының ұжымының атынан. Сұхбатымыздың басын осы бір мерейлі жасыңыздың қарсаңында өткелі жатқан шығармашылық кешіңіз жайында бастасақ. Көп-көп рахмет. Енді бұл шығармашылық кешіме шыны керек жылдың басынан бастап дайындалып жүрмін. Бұл кештің ерекшелігі жаңа әндер тұсау кесіледі жаңа әндердің. Содан кейін бір жаңадан формат, бұл үш оркестрмен бірге бөлек-бөлек емес, айта кететін болсам, қазақ оркестрі, ұлттық оркестрі, одан кейін симфониялық оркестр және орыс оркестрі ішу бірігіп сводный дейді ғой, сводный оркестрмен ән шырқаймын. Сондай ерекшеліктер. Тағы да енді құрметті көрермендер, баршаңызға қош келесіздер шығармашылық кешіме. Енді қалған құпия болсын, келіп тыңдаңыздар, көріңіздер. Керемет. Құмбатты көрермен, осы бір Атамекен өнер ордасында өтетін керемет кешке екі билет ойнатылатын болады бүгін біздің тікелей эфирдегі бағдарламамызда. Аға, осы бір билеттерді ұтып алу үшін көрермендеріміз қандай талаптарды орындау керек? Өзіңіздің алғашқы сұрағыңызды жолдасаңыз. Иә, бірінші сұрағым мынандай болсын. 1998 жылы Алматы қаласында республикалық сарайында 7-ші республикалық жас қанат сайысы өтті. Сол сайыста мен Батыс Қазақстан облысының намысын жаңаға қорғап, сол сайысқа қатысқан болатын. Сол сайыста екінші күні қандай әнмен шықтым, сондай сұрағым болсын. Керемет. Құмбатты көрермен, осы бір сауалдың жауабын 28-58-69 байланыс номеріне хабарласу арқылы айталасыздар. Алғашқы жауап берген көрерменіміз осы бір кештің билетін ұтып алатын болады. Студиямызға жайғасқан тағы да меймандарымызбен таныса отырайық. Ағамыздың шәкірттері, өздеріңізді таныстыра отсаңыздар және өнер саласына қалай келдіңіздер, ән әлеміне? Есімді Өрімбек, осы жерде дүние келдік, оқыдық, түледік. Ән әлеміне негізі енді обастан бала кезден келесің ғой, ол қанмен бір құдайдың бергені болмаса, одан ештеңе шықпайды. Сондықтан енді бойымызға аздап бір өнер берген, соның арқасында келдік, соны дамыттық, ағаларға еліктедік. Одан үлгі алдық, тәлім алдық, білім алдық, сонымен келдік. Аружан. Қайырлы күн, шақырғандарыңызға көп-көп рахмет. Қайырлы күн, құрметті телекөрермендер. Менің аты жөнім Аружан Бесембай. Мен көптеген халықаралық республикалық байқаулардың лауреатымын, Марат ағаның шәкіртімін. Өнер әлеміне кішкентай кезімнен келдім, 5 жасымда менің сахнаға алғашқы шығуым болды. Сол кезден бері сахнада өсетінімді білдім деп айтуға болады. Өнер жолындағы менің қолдаушыларым, көмекшілерім бұл менің әрине ата-аналарым әрқашанда қасында, және Марат аға. Әрқашанда көмектесіп жүреді, кеңестерін беріп жүреді, сабақтарын беріп жүреді. Мен Марат ағаны адам ретінде, тәлімгер ретінде, өте талантты әртіс ретінде өте құрметтеймін. Біз сізді өте қолдаймыз, Марат аға. Рахмет. Концерттің сәтті өтсін. Бізде өнер көрсетеміз, Марат ағамызды қолдаймыз. Келіңіздер, көріңіздер концертті. Өте керемет, әдемі кеш болады. Керемет, рахмет. Аға, енді өнер адам үшін шығармашылық кеш берудің өзі бір үлкен белес қой. Осы шығармашылық кешті өткізу көптен ойыңызда жүрген болар. Енді әрбір әнші болсын, жалпы өнер адам жылдар өткен сайын өзінің есеп беру концерттерді жасау керек. Себебі
Мысалы, мен соңғы рет 45 жасында жасағам шығармашылық кешімді. Осы 5 жылдың ішінде қандай нәтижеге келдім, қандай әндер жаздым, жалпы қандай өсуім болды, сол мен Құдай қаласа ертен кешке Атамекен өнер ордасында есеп беру ретінде халықтың алдында жаңағы шығармашылық кешім берейін деп отырмын. Мен ойлаймын, әрбір өнерде жүрген адам, шығармашылықта жүрген адам сондай 5 жыл, тіпті 5 жыл сайын емес, бір 2-3 жылда осындай кештерді халықтың алдында паш еткізіп өткізу керек. Әрине. Енді жаңа айтып жатырсыз ғой, дайындығымның өзіне 1 жыл уақыт кетті деп. Ал ойға алғаныңызға қанша уақыт болу еді? Енді ол, мысалы, бір концертті бересің ғой. Алдағы уақытта тағы бір мақсатын қоясың. Келесі концерт қандай болады екен? Қандай жаңалық жасай алады екен? Сондай жоспар қоясың. Сол кезден бастап, мысалы, бір концертті өткіздің ғой, екінші күннен бастап келесі концерт жөнінде жаңағы ойларың туылады. Сол жайлы ойланасың. Енді 13-ші қараша ертең өткізілетін концерттің кеш қонақтары жайында, жарық көріп жатқан жаңа әндер жайында айта отырсаңыз? Иә, көптеген әлеуметтік желілерде республикамыздың танымал әнші Медеу Арынбаев келеді деген жарнамалар шықты. Өкінішке орай Медеу ағамыз, Медеу досымыз жаңағы тәуелсіздік күні үлкен күрделі концерттер өтетін еді ел ордасында, Астана қаласында. Соған байланысты келе алмайтын болады. Енді алдын ала көрермендерімізден кешірім сұраймын, бірақ та соның орнына тағы да бір жұлдызымыз келе жатыр Алматы қаласынан. Жаңағы менің өнердегі досым, ағам, Қазақстан республикамыздың жарық жұлдызы деп айталам. Ол Аллаберген Жақсыбаев. Керемет. Сонымен қатар елімізге танымал композитор. Сол композитордың әндері ертен Құдай қаласа концертімде шырқаймын. Болат Қоқаманов, бұл атыраулық композитор, бірақ Роза Қуанышынан бастап көптеген жұлдыздар бұл композитордың әндерін айтады. Сол ағамыз келе жатыр. Және Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, профессор, дирижер Әли Ермекбаев. Сол Әли Ермекбаев жаңағы айтқан үш оркестрдің дирижерлық жаңағы жұмысын атқарады. Және тағы да әншілер келе жатыр, енді кішкене құпия болсын. Иә, көрермендерге келіп көріңдер, қараңыздар, тамашалаңыздар. Жаңа әндер жайында. Жаңа әндерін жаңа айттым ғой, Болат Қоқамановтың екі жаңа әні орындалады. Содан кейін еліміздің, қаламыздың жас талантты композиторы Ербол Ақбасовтың әні, өзімнің әнін шырқаймын. Сондай әндер. Керемет, рахмет. Өздеріңіздің де шығармашылықтарыңызға тоқтала отырайық. Әнші ретінде шығармашылықтағы жаңалықтарыңызбен бөлісе отырсаңыздар, сондай-ақ ағамыздың кешінде өздеріңіз орындайтын ән жайында да. Біздің шығармашылық енді тоқтаған жоқ, ең бастысы. Әрине. Жаңа әндер біздер енді көрерменді немен қуантамыз? Әнімізбен қуантамыз. Сондықтан өзімнің жанымнан шыққан әндер бар, басқа авторлардың әндері бар еді. Жазылу үстінде ол енді ұзақ процесс, кейде ол әннің қай жерден қашан шығып кететінін білмейсің. Шығармашылық адам оның өңдеуімен кім айналысатынын, қай студияда жазылатынын білмейсің. Оған өзім көзім жетті. Бір адамды көздеп отырасың, бүкіл әндерім осы жерден шықса екен деп, бірақ ән өзінің өңделу жолын, жазылу жолын барлығын өзі тауып алады екен. Сондай бір құпия сыры болады. Сондықтан қашан қалай шығатыны әзірге беймәлім, бірақ шығып көрерменге естілмеген әндер бар менде қатар. Солардың біреуін бүгін әкеліп отырмын орындасам деп. Оның жазылғанына да 5 жыл болды. Керемет. Демек, студиялық нұсқасының шыққанына 5 жыл болды. Авторы осы жерде жергілікті ағамыз Нұролла Сапарғалиев деген. Әннің тақырыбы Жұмбақ қыз. Қазір көрермендер тыңдайсыздар.
Сол сияқты бір шығармашылық жұмыстар жүріп жатыр, ең бас тоқтаған жоқпыз, айтыр. Бір күні ең сау болса, бізде өнерімізді жаңа ғырымыздан танытамыз деген ойдамыз. Әрине, керемет. Онда осы бір әсем әнге кезек берейік. Керемет ән екен, махаббат, бәрекелді. Сұхбатымызды одан әрі қарай жалғастырамыз. Аға, енді өзіңізді шәкірт тәрбиелеу жолында да өзіндік із қалдырып келе жатқан ұстаз ретінде білеміз. Осы бір ұстаздық жолыңыз жайында да айта отырсақ. Иә, мен әрқашан да өзімнің шәкірттерімен мақтанамын. Солардың жаңағы ең мықтылары қазір біздің студиямызда. Ән айтқан Дәурен Мекмерғалиев. Мен мысалы жаңа айтып отырмын, 98 жылы жас қанатқа қатысқан болатын. Сол сайыста лауреат болып атандым. Бірақ та тура 10 жылдан кейін мен өзімнің шәкіртім сол жаңағы жас қанат сайысында менен де асып сол конкурсты бірінші орын алған. Мен үшін ол үлкен мақтаныш. Сонымен қатар Дәуренбек екеуміз көптеген халықаралық сайыстарға да бірге барып жүрдік.
Айта кететін болсам, бұл Қытай республикасында Шанхай деген үлкен халықаралық фестиваль. Онымен қатар Болгария елінде Варна қаласында жыл сайын өтетін Discovery деген фестивалінде біздер ең үздік жаңаға қандай номинациямыз? Ең үздік жас әнші ме? Иә, ең үздік жас әнші сондай номинацияға ие болып лауреат атанды. Сонымен қатар Аружан Бейсенбай күні кеше ғана Түркістан дауысында үлкен халықаралық фестивальда өзінің өнерін паш етіп үлкен лауреат атанды. Керемет. Аружан да былтыр жас қанатқа қатысқан болатын, үлкен жұмыс жасадық. Сол конкурста да 7 ең үздік орындаушылардың ішіне кірді. Мен үшін ол үлкен-үлкен мақтаныш. Көптеген шәкірттерім бар, айта кететін болсам, кезіндегі жас қыран тобы бар. Ибрагим Жантурин керемет әнші. Асланбек Шайхини да айта берсең көп. Жаңа айттым ғой. Жалпы әрбір ұстаз шәкірттер өзінен осыса, ол деген жаңағы әрқашанда әтеуір жұмысымды бекер жасаған жоқпын деп ойлайтын шығар. Әрқашан сол өздерінің шәкірттерімен мақтанады. Мен де сондаймын. Менің шәкірттерім менен осыса екен, менен де үлкен дәрежеге жетсе екен деген әрқашанда тілеймін. Керемет, рахмет. Ағамыз енді өзінің ұстаздық жолын айтып жатыр ғой. Ағамыздың ұстаздық жолын шәкірттерінен артық білетін жан болмас әрине. Өздеріңізге сауалымызды жолдаймыз. Ағамыздың ұстаздық жолы жайында. Әдейме. Аржан. Марат аға айтқандай. Көп мақтамаңдыр. Сізді мақтамаса кімді мақтаймыз? Байқауларға қатысам, халықаралық, республикалық байқауларға. Әлі жас болғандықтан ала белестер көп деп ойлаймын алда. Бірақ қатысқан байқауларында да жүлделі орындарды алып жүрдім. Ол деген өте үлкен еңбек. Дайындықтың арқасы ғой. Дайындықтың арқасы, иә. Өзіне де байланысты, әрине ұстазына да байланысты. Ұстаз қандай кеңес береді, қандай репертуар жағынан қарайды, барлығын қарайды, сахнада өзінің ұстауын қарайды, сахнаға шығып әнді айтпайсың, ән айтасың, бірақ ол деген жеткілікті емес. Сен өзіңді әртіс ретінде көрсетуің керексің, сахнаға шыққан кезде сен әртісің, актер, әнші, биші. Бәрін атқару керексің әртіс болғанымен. Оркестрмен де өлең айту керексің, мысал үшін жас қанат байқауы. Сонда үлкен оркестрмен айттық, республикалық үлкен оркестр, республика сарайында өтті. Оған да ұстазым дайындады, былай олады, дайын бол, өте қиын. Бір сұрақ болса, Алматыда болып алып, Марат ағаға звондаймын. Мынандай нәрсе болып жатыр, қалай істеймін, мына жерім қалай өзгертуге болады, мына жерім шықпай жатыр, қандай кеңес бересіз деп Марат аға жауап береді. Әркез байланыста ғой. Әр кезде байланыста, иә. Ол өте маңызды деп ойлаймын. Әрине. Тәлімгер ретінде қолдау өте мықты ағамыздың. Керемет, рахмет. Осы тұста бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, жауап бере кетейік. Қайырлы күн, қымбатты көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Алло, қайырлы күн. Сәлемет. Марат ағамыздың сауалына жауап бергім келіп отыр. Менің ойымша Япырай әні деп ойлаймын. Ағамыздан білейік, дұрыс жауап па екен? Өкінішке орай жауап дұрыс емес, бірақ жақын, жақын. Сонда ескі ән дұрыс. Өзге де жауап нұсқаларыңыз бар ма ұсынатын? Джулия болуы мүмкін, не болмаса. Жоқ, Джулия емес. Кішкене сізге жеңіл болсын, мен айтып жіберейін. Бұл ән осы Батыс Қазақстанның әні. Бірақ ескі ән. Өзіміздің өлкенің әні ғой. Қымбатты көрермен, ұсынар жауабыңыз бар ма? Басқа жоқ, Япырай деп ойлаған едім. Және де Марат ағама тағы да өзімнің бір сұрағым бар еді. Марат аға енді
Тыңдап тұрым. Сізде шабытты неден аласыз? Шабытты? Енді мен шабытты кейде бір жақсы жаңалықтар болады, мысалы. Өмірде көп деген болады ғой, жақсы жаңалықтар. Сол кезде шабыт аласың. Немесе ауыл жаққа барған кезде өзім туған ауылымды өте жақсы көремін. Енді әрбір қазақтың баласы өзінің туған жерін жақсы көреді ғой. Әрине. Сол ауылға барған кезде жаңа сағынып барасың ғой. Сол кезде кәдімгі шабыттанасың. Сол кезде бір мен әнмен қатар және композиторлығым бар ғой. Әрине. Сол кезде бір жаңағы әуендер шыға бастайды. Сондай жерлерде шабыт аламыз. Немесе бір жақсы-жақсы концерттерді көрген кезде, жақсы-жақсы әндерді естіген кезде неге осыған ұқсастып, неге осындай жаңағы жанрмен, неге осындай лирикалық ән неге жазбасқа деген ойлар туады. Сол кезде сондай шабыттар келе бастайды. Керемет, рахмет. Хабарласып, өзінің сауалын жолдап жатқан көрерменімізге көптен-көп алғыс білдіреміз. Біздің көрермендеріміз дұрыс түсінбей қалған секілді, барлығы да WhatsApp әлеуметтік желісіне жауаптарын жазып жатыр. Қадыр Мырза Алидің әні, екінші әні және Япурай деген нұсқалары көп екен көрермендеріміздің. Қымбатты көрермен, WhatsApp желісіне емес, бізге тікелей хабарлассаңыздар, тікелей эфирде өздеріңіздің жауап нұсқаларыңызды ұсынсаңыздар болады. Ал біз кезекті келесі бір әсем әнге берейік. Ұржан, мархабат. This evening, or your face as you were leaving, but I get that's just the way the story goes. You always smile, but in your eyes, your sorrow shows. Yes, it shows. When I had you there, but then I let you go. And now it's only fair that I should let you know what you should know. Just the way the story goes. You always smile, but in your eyes, your sorrow shows. Yeah, it shows.
керемет. Қандай керемет орындау, қандай керемет дауыс. Алғыс білдіреміз көптен көп. Аға, енді өзіңізді айтып жатыр ғой, керемет ұстаз, қай кезде де бізге қолдауын білдіріп, әр кез байланыста отырады деп. Ал енді осы өнер саласына, ән әлеміне жаңа аяқ басып келе жатқан жас өрендерге өзіңізден бірер ақыл кеңес болса? Біріншіден, біздің облысымызда, біздің қаламызда көп-көп деген керемет жас әншілеріміз бар, қарындастарымыз бар. Бұларға енді айтатын кеңес қандай? Әрине, өнер жол оңай жол емес. Өнер жол ауыр жол дейміз. Бірінші, ол төзімді болу керек, ешқашанда тоқтамау керек. Енді егер нағыз сол өнер жол таңдаған болса, онда дайындалу керек, көп дайындалу керек. Сосын жақсы-жақсы ұстаздармен жұмыс жасау керек. Жақсы жаңа репертуар таңдау керек. Себебі сайыстарға кейбір әндер келмей қалуы мүмкін. Кейбір әншілерге, мысалы, лирикалық әндер көбіне келеді. Кейбір әншілерге керісінше жылдам айтатын, жаңа көңілді әндер дауысына қарай жаңа келеді. Табиғатына да байланысты ғой. Сондықтан да репертуарды жаңа дұрыс таңдау керек. Ол бір, екіншіден жаңа көп дайындалу керек. Жаңа сосын өзінің бір енді қазір заманға сай бір өзінің бір ерекше бір ешкімге ұқсамайтын бір өзінің бір фишкасы болу керек. Ол дауыста ма, немесе өзінің образында ма, себебі қазіргі заманға талабы, заманның талабы әншілер бір-біріне ұқсамау керек. Мен солай деп ойлаймын. Енді осыдан бір 10-15 жыл бұрын шыны керек осы телевизорды қосасың ғой. Кейде басқа бөлмеде отырсаң да түсінбей қаласың кім айтып жатқанын. Дауыстар бір-біріне ұқсайды, жаңа әндер де бір-біріне ұқсайды. Қазіргі уақытта шүкір деп айтуға болады, әрбір әншіні алыстан жаңағы айырмауға болады, айыруға болады. Кім айтып жатыр, қандай ән айтып жатыр, иә. Сондықтан да жаңа айтып отырмын ғой, әрбір әншінің өзінің бір ерекшелігі болу керек. Осындай жұмыстармен айналысу керек. Енді жақсы ұстазың болса, жақсы әндерің болса, ол бұндай әнші мен ойлаймын биік-биік шыңдарға жетіп, үлкен дәрежеге жетеді деп сенемін. Рахмет. Енді аға, қазіргі таңда көрерменнің көңілінен шығу оңай жұмыс емес қой. Жас әншілер осы көрерменнің көңілінен шығамыз деп жеңіл әндерге көп бет бұрып бара жатқан сияқты. Осы тұрғыда не ойлайсыз? Мен енді өзім енді конкурста көп айттым ғой. Әрине. Иә, конкурсқа көп бардым. Сондықтан да өзім репертуарымда да конкурстық әндер өте көп. Енді қазіргі уақытта жастар, мен өзім балам мысалы, Нұрала деген балам бар, 23 жаста. Өзі аранжировщик, жаңа әндерді өңдейді. Бірақ мен кейде бұл жасаған нәрселерді кішкене түсінбеймін. Бірақ бұл енді заманға сай деп ойлаймын. Сондықтан да қазіргі жастар бұлардың жаңағы ойлары басқа, енді әрбір заманның өзінің жаңа несі болады ғой. Толқыны болады, өзінің жаңағы жанрлар, жаңадан шыққан жанрлар болады. Сондықтан да жастарға не дейміз? Сондай ерекше әндер көп болсын, ерекше аранжировкалар көп болсын, ерекше дауыстар көп болсын. Сол тілегім осы мен. Аға, өзіңіз жастардан кімдерді тыңдайсыз? Жас әншілерден. Жас әншілерден. Енді әрине бірінші орында Димаш қой. Біздің баламыз. Димашты енді өзім баламдай көрем, себебі әкесі шешесі мен достарым, Қанат пен Света. Алмасы мен құрдасым, көптен бері араласамыз. Ертеңде концертіме келу керек еді, шақыруы. Бірақ та жаңа айтып отырмын ғой, көптеген шаралар болып жатыр. Ел ордасында соған байланысты келе алмай жатыр. Сол Димашты айта аламын. Көп бізде, мен көбінесе жаңа айттым ғой, конкурста айтатын әншілерді тыңдаймын. Дауысы зор, диапазоны жаңағы үлкен әншілер. Макин деген әнші бар, иә, керемет жақсы.
Одан кейін тағы кейін академия құрылды. Жалпы осы Жүргенов атындағы академияның шәкірттері көбі өте жақсы ұнайды маған. Керемет, рахмет. Осы тұста бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қымбатты көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Дада тыңдап тұрмыз. Алло. Қайырлы күн. Сіз тікелей эфирдесіз. Ассалаумағалейкум, саламатсыздар ма? Марат аға, қош келдіңіз. Рахмет. Концертіңіз сәтті өтсін деп тілеймін. Аумин, рахмет. Мана сұраққа жауап берейін деген мен конкурста айтқан. Иә. Аңыз ару болу керек, қателеспесем. Немесе туған жер деген. Жоқ, өкінішке орай ол да дұрыс емес. Екеуі де емес, та? Иә. Менің кішкене түсіну үшін жаңа жеңіл болу үшін айтып жіберейін. Жаңа айттым ғой, біз өңіріміздің әні, ескі ән, көбінесе дәстүрлі әншілер бұл әнді шырқайды. Атамекен емес? Жоқ, жоқ. Сауалмадық. Ұсынар өзге жауаптарыңыз бар ма? А деген әріппен басталады. Абзай ару мүмкін емес пе? Жоқ, жоқ. Біздің WhatsApp әлеуметтік желісіне Ақжайығым деген әнді жазушы көрермендеріміз көп екен. Осы бір Ақжайығым әні Батыс өлкесінің әнұранына айналды ғой. Батыс өлкесінің әні дегесін істеріне бірінші түсіп жатқан болар. Енді Ақжайық ару мекені ол эстрадалық әншілер айтады, дәстүрлі әншілер емес. Жаңағы мен айтқан сол әнді дәстүрлі әншілер көбінесе айтады. Әсіресе үлкен буын ағаларымыз. Рахмет, аға, енді осы жылды осы бір шығармашылық кешіңізбен түйіндеп жатырсыз ғой. Ал енді алдағы жылдың еншісіндегі жоспарларыңыз жайында айта отырсаңыз. Енді 50 жылыма арналған шығармашылық кеш бұл мен шектелмейді. Ары қарай өзім туған еліме, жаңаға кіндік қан тамған жеріме барамын. Сол жерде үлкен шығармашылық кешімді беремін. Ауданның орталығында. Одан кейін егер енді көре жатармыз, енді қазір пока жоспар ғой, енді қасында облыстарымыз бар. Ақтөбе облысы, Атырау облысы, бәлкім сол жерге де барып қалуы мүмкін. Содан кейін енді күнделікті жұмыстарымыз ғой, енді жаңа әндер, жаңа өңдеу деген сияқты. Сондай-сондай жоспарларымыз бар. Керемет, рахмет. Өздеріңіз де алдағы жоспарлар жайында бөлісе отырсаңыздар. Алдағы жоспарлар сол шығармашылықтың айналасындағы жоспарлар шынын айтқанда. Сол қасымдағы мен танитын, мен тыңдайтын тыңдарман достарым түгілі өзіме сұрақ қоям кейде, осы әндерім қашан шығады екен деген. Сондықтан сол әндерді тағатсыздана күтіп жүрмін, қалай болады екен ол. Ол тек қана бір адамның жұмысы емес, ол композитормен жаңағы ақыннан шыққаннан кейінгі өмірі бар әннің. Оның жаңағы өңдеуі бар. Ол аранжировщикке барасың. Қалай болады, қай инструмент, қай бағытта, ол эстраданың өзінің түрлі стильдері бар. Табиғаты қалай, ізденесің, орындап көресің деген сияқты жұмыстар жүріп жатыр. Алдағы жылда жоспар көп. Менде бір осы туған жерімнің жаңағы ордасы Оралда есеп беру ән кешімді бермеген. Былтырғы жылы болу керек болатын, өткен жылы. Бірақ өткен жылда да, бұйыр жылда да белгілі бір себебі бір ғой. Үлкен концерт жасау үшін де жақсы жағдай керек, соған байланысты бір болмай қалды. Енді Алла қаласа, алдағы жылда деп ойлап отырмыз, болсын деп ойлайым. Мен де бір көрермендерімді қуантқым келеді. Есебімді бергім келеді. Осы кезге дейін не істедік? Алматыда 15 жыл төңірегінде еңбек еттім, өмір сүрдім. Соның бас аяғының есебін жасайтын үлкен жұмыстар ойда бар. Енді іске асады деп ойлаймын. Денсаулық болсын. Керемет. Осы тұста бізге әлеуметтік желіге жазылған хабарламаларды оқи кетейін. Мұхиттың әні Айнам көз деп жауабын жолдаған екен. Браво. Дұрыс жауап.
сәлеметсіздер ме? Қымбатты көрермен, 13 желтоқсан Атамекен өнер ордасында өтетін керемет кештің екі билетін жеңіп алдыңыз. Сізді шын жүректен құттықтаймыз. Сұхбатымызды әрі қарай жалғастырайық. Аружан, өзіңіздің де шығармашылықтағы жаңалықтарыңыз жайында. Қазіргі уақытта мен әлі студентпін. Жас болғандықтан айтқан, мана айтқандай, алай белестер көп деп ойлаймын. Алдағы жоспарлар жоспарларда өте көп. Біріншіден болашақта мен өз арманына, мақсатына жеткен тұлға болым келеді, үлкен әртіс болым келеді. Және біріншіден адам болу керек деп ойлаймын. Алда жаңалықтар көп болады, мен әлі көресіздер деп жерсіме. Бүгін біздің тақырыбымыз негізі Марат аға, оның ертең өтетін шығармашылық кеші дайындық қызуда. Күнімен түнімен Марат аға дайындалып жатыр, оркестр дайындалып жатыр, бізде дайындалып жатырық. Сондықтан келіңіздер, көріңіздер, концерт жоғары деңгейде өтетіне мен сенімдімін. Екеуміздің қандай әндер, қалай орындайтынымызды айтып қоямыз ба? Айтып қойыңыз, иә. Екеуміз дуэт орындаймыз. Керемет. Сахнаға бір шығамыз. Аружанмен алғашқы рет, Аружан менімен алғашқы рет сахнада. Екеуміз Алла қаласа өнерімізді көрсетіп жұмыс жасайтын боламыз. 4-5 минуттың көлемінде шығар. Қуантуға тырысамыз, иә. Бір әннің өмірін баяндаймыз. Біріншіден Марат ағаны қолдаймыз. Әлбетте. Жайық көрерменге көтеріңкі көңіл күй сыйлауға дайынсыздар ғой. Барымыз саламыз. Барлы көрермендер үшін болады. Керемет, рахмет. Құмбатты меймандарымыз, алтын уақыттарыңызды арнап, студиямыздың төрінен табылғандарыңызға көптен көп алғыс білдіреміз. Шығармашылықтарыңыз шыңдала берсін. Құмбатты көрермен, Күн шоқ бағдарламасының бүгінгі шығарылымы осымен тәмам. Келесі эфирде дидарласқанша аман есен болайық.